Сіз жай дастарханыңыз бай болғанын қалайтын болсаңыз, назарларыңыз бізде болсын, эфирде ас болсын. Біздің асханамызға қош келдіңіздер. Не істеп жатырмыз, сол айтып беріңізші. Құймақ жасап жатырмыз. Нандай құймақты екінің бірі жасай алмайды. Дәмді өте жақсы екеуінікінде. Ет пен көкөністі бірге жасаған, өзінің дәмі келіп тұр. Жүрегімізден тыныштық, отбасымыздан арыс құт кетпесін.